Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін мен сіздерге мынандай жұмыртқаның коробкасынан қалай ерекше стульчик, пуфик жасауға болатынын көрсететін боламын. Ол үшін бізге мынандай жұмыртқаның 31 штугы қажет. Ендеше, вуаля, міне бізде 31 штук жұмыртқамыз дайын болып тұр. Оны бүйтіп тығыздап аламыз. Одан кейін бізге дәл осы жұмыртқаның размерінде бізге картондар қажет болатын болады. 6 штук картон, себебі жұмыртқамыз кубик, кубиктің 6 қабырғасы бар. Оның размері 31 сантиметр. Сіздер өзіңіз өлшеп қараңыздар, ал менің жағдайымда мен өзім өлшеп қараған кезде менде ровно 31 сантиметр шығып тұр. Ендеше мынандай 6 коробканы алдын-аламен кесіп дайындап қойдым. Бұны кесу қиын емес деп ойлаймын. Қайшымен немесе канцелярский пышақпен кессеңіздер болады. Қараңыздар, 6 штугын осылай кесіп аламыз да, өзара бір-бірімен скотчпен, скотчым қайда? Скотчпен бір-біріне жабыстыратын боламыз. Бұлар қоя тұрамыз. Енді скотчпен жабыстырамыз. Қараңыздар, бір-біріне былай айқастырамыз. Ең бірінші 4 коробканы бір-бірімен скотчтап аламыз. 4 қабырғасын, содан кейін асты мен үстіне тағы да жабыстырамыз. Болды, сонда біздің кубигіміз дайын болатын болады. Санамның жіптері саусақтарында, әр ойым саған тәуелді, өзімді түсініп үлгерейін әуелді. Ойнама қой, ойнама қой, кезіңдерді аяғына дейін өтпесең. Ойнама қой, ойнама қой, соңғы бос шыққан да жанымда. Дайын болды. Қараңыздар, картон мен скотчтың арқасында біз сразу түп-түп-түп кубик-кубик дайындап алдық. Енді сіздер егер синтефон болса, егер жұмсақ кубик болған қаласаңыздар, синтефонды бірінші сыртынан қаптап, содан кейін мынандай өзіңіз керекті матамен қаптасаңыздар болады. Можно сразу ұзын қылып қаптауға, можно төртпіш-төртпішті, алты төртпішті әртүрлі матадан ұштап, әр қабырғасы әртүрлі түсті болу үшін алты түрлі матадан пайдалансаңыздар да болады. Ол енді сіздің өзіңіздің фантазияңызға, қосыңызға байланысты. А мен мынандай көліктің, ескі көліктің астыңғы жағын осылай сыртын қазір қаптап, машинкамен қаптап аламын. Сосын сіздерге көрсетемін. Енді кигізі, асты барлығы да тігілген. Енді үстіңгі жағын қолмен тігіп шығамыз. Соқыр жүрек кәлі деп бәк. Әбір сәттен істедің мән, алмайдың ми. Ал, достарым, міне біздің кубик-пуфик орындығымыз дайын болды. Қараңыздар, барлық жерді матамен қаптадым, тіктім. Қолмен тігетін жерді қолмен, машинкамен тігетін жерді машинкамен. Любой матамен қаптасаңыздар болады. Даже алты жағын алты түрлі матамен қаптасаңыздар да қызықты болады. Қараңыздар, бұны отырғыш ретінде, балаларға арналған ойыншық ретінде де пайдалануға болады. Мен тағы да басқа түрлерінде тұрсадым міне, мынандай розовый түрін істеуге болады. Қараңыздар, одан кейін мынандай тағы хоппа гүлді түрін жасауға болады. Қараңыздар, міне осындай біздің кубиктеріміз, пуфиктеріміз, орындықтарымыз дайын болды. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, подписка жасап, менімен бірге болыңыздар. Идеямен бөлісуге әзірмін.